Сәлем, достар. Жамбас қуысы мүшелерінің ультрадыбыстық зерттеуі тағайындалған болса, осы зерттеуге сіздер қалай дайындаласыздар деген сұрақ туады. Бірінші мезетте сіз бірінші дәрігерден сұрауыңыз керек, сізге қандай жамбас қуысының мүшелерінің ультрадыбыстық зерттеуінің қандай түрі тағайындалды. Оның өзінің түрлері бар, яғни тік ішек арқылы тексеруге болады, яғни абдоминальді дейді, яғни мына іш қуысыңыз арқылы узи аппаратпен тексереді. Соның қай түрі тағайындалды. Содан кейін ары қарай біз, яғни келесі мақсаттарға өтек болады. Жамбас қуысының, яғни трансабдоминальды узи ультрадыбыстық зерттеу тағайындалған болса, менструалды циклдың 5-8 күндері жасалғаны дұрыс, бірақ оны дәрігер өзі сізге айтады. Және сіз диета ұстауыңыз керек. Яғни ішіңізде газ түзбейтін, яғни тағамдарды жеп, газ түзетін тағамдарды шектеуіңіз керек. Оған қандай тағамдар жатады? Олар қара нан, сүт, алкогольді ішімдіктер, кондитерлік тағамдар, сонымен қатар әртүрлі жемістер, газдалған, яғни шырындар, сусындар, сулар бәрін, және алкогольді ішімдіктердің бәрін сіз доғаруыңыз керек. Ешқандай қарсы көрсеткіштер болмаса, энтеросорбенттерді қолдануыңызға болады. Олар энтеросгель, полипрефан, және тағы басқа стандартты дозировкада. Бұл зерттеу міндетті түрде тамақ ішкеннен кейін 6 сағаттан кейін, минимум 6 сағаттан кейін жасалуы керек. Және сіз өзіңіздің, яғни қуығыңызды зәрге толтыруыңыз керек. 1 литр газдалмаған сусын ішкеніңіз жөн 2-3 сағат бұрын. Ал егер сізге трансректальды, яғни ультрадыбыстық зерттеу жамбас мүшелерін тағайындалған болса, оған зәрді, яғни қуықты зәрмен толтырудың қажеті жоқ. Сондықтан сіз зәріңізді толтырмай, яғни зерттеуден өте аласыз, егер бұл ректальды тағайындалған болса. Сіздермен болған Бегім Талапқызы, сау саламат болыңыздар.